қасиетті Рамазан айында қаламыздағы кәсіпкерлер мұқтаж жандарға көмектесіп жатыр. Я выражаю сердечную благодарность за оказанную помощь пенсионерам. Сердечная благодарность. Осындай қиын күндерде қол ұшын созып көмек беріп жатқандарыңызға. Амин. Амин. Рахмет. Открывай Шымкент бағдарламасы төтенше жағдай режиміндегі шығарылымын жалғастыруда. Бұл Рамазанның жылдағыдан айырмашылығы көп. Карантинге байланысты иісі мұсылман бил бұрынғыдай мешітте бас қосалмайды, бірін-бірі ауызашарға шақыралмайды. Бірақ бұл шымкенттіктерге тосқауыл емес. Ізгі амал жасаудан алдына жан салмайтын жерлестеріміз енді ауызашар орнына азық түлік үлестіруді бастады. Әлемді алаңдатқан қауіпті дерттің салдарынан елімізде төтенше жағдай режимі енгізілді. Оның әсері талай отбасыға ауыртпашылық тегізді. Қасиетті Рамазан айында қаламыздағы кәсіпкерлер мұқтаж жандарға көмектесіп жатыр. Олар көп балалы отбасылар және жағдайы төмен отбасылар. Барлығын азық-түлікпен қамтамасыз етіп отыр. По случаю священного месяца Рамазан спонсоры решили поддержать малообеспеченные и многодетные семьи, тех, кто остался без работы, пенсионеров, а также людей с ограниченными возможностями. Для них собрали продуктовые наборы. Мы с Нурланом приехали помочь. Я енді ше уақытты созбай, Диана, бізде көмектесей. Қасиетті Рамазан айында қаламыздағы кәсіпкерлердің бірі ауызашар орнына тұрғындарға азық-түлік таратты. Нақтырақ айтқанда, қиын жағдайға тап болған 500 отбасыға осылайша көмектесті. В этом году месяц оразы выпал непростое время, и я решил поддержать призыв Елбасы, призыв нашего акима города Шымкент и помочь тем, кто сегодня в этом нуждается. Традиционно во время поста многие проводят ауызашары. И я подумал, почему бы в этом году заменить ауызашар на вот такую помощь. По-моему, это намного важнее, ведь во всех религиях мира всегда призывают помогать, поддержать тех, кто нуждается в помощи. И я призываю всех, кто может откликнуться и подхватить это начинание. Вы знаете, сколько всевозможных челленджей сейчас запускают. Пусть это будет стартом челленджа добра. Ауызашар в таком формате в Шымкенте проходит впервые. Чтобы не нарушать правила чрезвычайного положения, спонсоры выбрали самый безопасный для жителей вариант. Расфасовали продукты питания по коробкам, а затем организовали доставку.
Жалпында қамқорлық бұл игі, аленді қайырымдылық ізгіз. Жалпы адамды, адамилық қасиетті ізгілендіріп тұрғанда осындай дүниелерді ойлайым. Аленді тап қазіргідей бір қиын кезеңде, оның үстінен мынау Рамазан айының жаңағы тұсында төңірегімізге жалпы маңайымыздағы жоқ жітік, жалғыз ілікті адамдарға осындай қайырымдылық жасаудың өзі бұл біздің адамгерлігімізді танытатын дүние. Сол себептен де біз журналистер қауымы ретінде де осы ізгілікті істен қалыс қалмауды шештік. Мен енді өзім отбасыммен келіп осы іске бүгін көмектесіп жатырмын. Қазір енді мынаның бәрін жайғастырып бітсек, содан соң әрқайсының үйлеріне алып барып табыстап, бір сәтке болса да сондай бір қуаныш, тірек болып, олар да бір арқа сүйейтін, сондай бір тірек болатын адамдардың бар екенін сезінсе екен деген ой бізде, сондай әрекетте жұмыс істеп жатырмыз. Организаторы акции говорят, что таким образом стараются подарить частичку своего тепла и уделить внимание каждой семье, которая оказалась в сложном положении. Их поддержали волонтеры клуба «Добряков Шымкента», Лиги молодежных волонтеров, журналисты, а также руководство «Регион такси», сотрудники которого помогли с развозкой. Бұл шараға келгендегі мақсатым осы Қазақстандағы, Қазақстан емес тіпті елімізде орын алып жатқан, бүкіл әлемде орын алып жатқан коронавирус індетіне қарсы мақсатта қазіргі таңда карантинге жабылған біздің Шымкент қаласының тұрғындарына көмек қолын созу. Яғни біздің осы азық түліктерімізді солардың үйлеріне жеткізіп, кішкене болсын оларға қол ұшын беру. Сол мақсатта қазір қала жастары барлығымыз бірігіп осы азық түліктерді арнайы қораптарға салып, қазіргі таңда олардың үйлеріне жеткізетін боламыз. Қанша ерікті жұмылдырылды? Қазіргі таңда негізі қалада әр түрлі еріктілер ұйымынан келіп отыр. Қазіргі таңда бұл шараға 100-ге жуық ерікті жұмылдырылды. Мы находимся на складе. Отсюда формируются пакеты продуктов. И сейчас я тоже пройду дальше, и мы посмотрим, что же находится в продуктовых корзинах. Корзины уже потихонечку наполняются. Давайте пройдем к полной корзине и посмотрим, что же входит в эти корзины. В коробку входит такой набор продуктов. Это мука, рис, гречка, сахар, макароны, конфеты. Вот вы видите, моющие средства, масло и вафли, а также чай. Мы сейчас доложим. И еще здесь, по-моему, не хватает фиников. Вот так вот коробки наполняются, и мы начинаем свой путь. Поможем вместе. Шұбыла көтерген жүк жеңіл дейді, осылай жігіттердің барлығы бас қосып бір-біріне жәрдемдесіп атыр. Ешкімнің бүрге қарауға шамасы жоқ, ең бастысы процестің нәтижелі болғаны. Басты назар қораптарға азық-түліктің бірдей бөлінуіне берілді. Көпті күрсе көл демекші, бірнеше сағаттың ішінде қораптар буылып түйілді. Итак, мы закончили упаковывать продукты в коробки, предназначенные для 500 семей, 500 коробок. Я, құрметті көрермендер, азық-түлікке толы қораптардың барлығын жинап, дайындап қойдық. Қазір жүк көліктеріне салып, барлық отбасыларға тарататын боламыз. Огромное количество людей задействовано, добровольцы, волонтеры, машины, легковушки, газели. Мы выезжаем по маршрутам, поехали. Thank you.
Көпшіліктің көмегімен бірнеше сағаттың ішінде қораптар дайын болды. Бұл жолы азық-түлік себетіне 500 отбасы қол жеткізді. Саламатса. Мінекей, кәсіпкерлердің аманаты сіздерге арнай азық-түлік жіберді. Рахмет, өзіңіз көмектеріңізге. Алладан қайтсын. Осындай қиын күндерде қол ұшын созып көмектеріп жатқандарыңызға. Амин. Балалы үй базар демекші Гүлдана Шированың үйі балақайлардың күлкісіне бөленген. Кейіпкеріміз үш баланың анасы. Қазірше бұл отбасында тек отағасы ғана жұмыс істейді. Бұған дейін оған Гүлдана да көмектесетін. Біз көп балалы жанұямыз. Біздерге көмек қолын созғандарыңызға көп-көп рахмет. Волонтерларға, мынау кәсіпкерлерге де рахмет. Өтініш беріп тастаған болатынмын, осындай продуктыдан көмек беріп жатыр дегеннен кейін кәсіпкерлер. Бірақ енді осы жақын арада келеді деп ойлаған жоқ едім. Осындай қиын қыстау заманда нағыз керекті дүниелер бар екен, ішінде продуктілер бар екен, азық-түлік. Сіздерге көп-көп рахмет. Қайырымдылық шарасы жалғасын тапты. Рамазан айында біз біргемін сұранымен аз қамтамасыз етілген отбасыларды қолдау мақсатында тағы да бірнеше қайырымдылық шаралар өткізілді. Көмек тағы да аз қамтамасыз етілген 400 отбасыға көрсетілді. Айта кетейік, Шымкент әлеуметтік көмекке мұқтаж тұрғындар санағы бойынша Қазақстанда екінші орында тұр. Бұл тізімді Түркістан облысы бастаса, Алматы облысы алғашқы үштікті түйіндеген. Айта кетейік, 1 мамырдан бастап мегаполис тұрғындарына өз саяжайларына баруға рұқсат берілді. Бірақ оның да өз талаптары бар. Соның бірі көлікте екі адамнан артық жолаушы болмау керек, және саяжай қаланың аумағында болуы тиіс. Ең бастысы қолыңызда саяжайдың құжаттары болуы шарт. Осылайша сіз тәртіп сақшыларына өз иелігіңіздегі жер теліміне бара жатқаныңызды дәлелдей аласыз. Белгілісі, 1 мамырдан бастап бірнеше кәсіпорын іске қосылмақ, яғни Шымкенттегі сервистік, сауда-саттық және қаржылық ұйымдар жұмысын бастайды.